Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің ашықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Мектепті үздік аяқтап, Ресей университетіне де түсіп қойған жезқазғандық түлек мерт болды. 17 жастағы мектеп бітірушісінің басынан тепкілеп, аяусыз ұрып өлтірді деген күдікпен марқұмның танысы абақтыға қамалып отыр. Қарағанды облысында инвесторларға арналған кеңсе ашылды. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының ғимаратында кәсіпкерлер мен инвесторлардың қатысуымен семинар өтті. 26 маусым күні елімізде халықаралық нашақорлықпен және есірткі саудасына қарсы күрес күнін атап өтті. Айтулы күнге орай Қарағанды орталық саябағында арнайы шара өткізілді. Мереке салауатты әдеттер марафоны ұранымен атқарылды. Мектепті үздік аяқтап, Ресей университетіне де түсіп қойған жезқазғандық түлек мерт болды. 17 жастағы мектеп бітірушісінің басынан тепкілеп, аяусыз ұрып өлтірді деген күдікпен марқұмның танысы абақтыға қамалып отыр. Көшеде қансыраған күйінде жатқан Константин Даниловты жақындары мектепті бітіру кешінен кейін тапқандарын айтады. Жедел жәрдем келгенімен марқұмның өміріне араша түсе алмайды. Өйткені 17 жастағы Константиннің басынан күдікті кастетпен бірнеше рет ұрғаны белгілі болды. Қатты соққыдан азаматтың басының сау жері қалмапты, дейді қаралы отбасы. Сондықтан жақындары мәйітханадан мүрден алғанда басын жөргекке орап алған. Күдікті ретінде ұсталған 17 жастағы мектеп бітіруші мойында көрсетпелерін де беріпті. Полиция қызметкерлері енді қос азаматтың арасындағы шыққан жанжалдың себебін анықтап жатыр. Ал Ресейдің Новокузнецк университетіне құжат тапсырған Константин Данилов мектеп бітіру кешінен кейін кетуді жоспарлаған екен. Ол досымен бірге қыдыруға шығамыз деген, бірақ Костя үйден үндемей шығып кетті. Немеремді қансыраған күйінде сол досы тапқан, бірақ не болғаны, кім өлтіргенін біз білмейміз. Ал Беларусия азаматшасы Анна Адам 10 күннің ішінде Қазақстаннан шығуы тиіс. Мұндай шешімді Теміртаудың қалалық соты шығарды. ArcelorMittal Теміртау компаниясының қызметкерлер бойынша директоры Анна Адам қылмыстық іс бойынша кінәлі деп танылып, қоныс аудару туралы үкім шықты. Беларусия елінің азаматшасы Анна Адамды Қарағанды облыстық соты остан бір ай бұрын кінәлі деп таныған болатын. Сотталушының ArcelorMittal Теміртау компаниясының қызметкерлерін заңсыз жұмыстан қуғаны дәлелденді. Сол кездегі үкім тек 80 сағаттық қоғамдық жұмыстармен ғана шектелген еді. Бірақ ішкі істер басқармасы Анна Адамның жер аударуын талап етіп арыз түсіреді. Бұл шағымға қарсы келгендер де болмапты. Адам Анна Александровна, 21 ноября 1976 года рождения. 1976 жылғы Анна Адам 10 күннің ішінде сот үкімін орындасын. Анна Александровнадан үкімет қазынасына 1203 теңге тәркіленсін. Анна Адам жұмысшыларды жаппай жұмыстан шығарып елге танылған еді. Бұл әрекеттерінің заңсыз әрі бұл лауазымға негізсіз сайланғанын еңбек инспекциясы да анықтаған екен. Ол үшін жауапты мекеме арнайы тексерісте жүргізген. Для данной должности необходимо иметь. Бұл лауазымға тағайындалу үшін кемінде осы қызметте 5 жылдық еңбек өтілі керек. Бірақ жұмыс беруші оның құжатын көрсеткенде тиісті қағаздардың жоқтығын аңғардық. Бірақ жер аудару туралы үкімге Анна Адам 15 күннің ішінде қайта шағымдана алады. Ал әзірге Беларусия елінің аты шулы азаматшасында Қазақстан Республикасынан кетуге 10 күн бар. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында өңірді газдандыру жобасын жасау шаралары жалғасып жатыр. Бүгінгі күні жобалаушылар Теміртау және Қарағанды қалаларында нәтижелі жұмыс жасауда. Бұл жөнінде аппараттық жиналысыда облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа мәлімдеді. Катек жобалаушы фирмасы Қарағанды облысын газдандыру жобасын дайындаумен толыққанды айналысып жатыр. Қарағанды мен Теміртау қалаларында газ бөлінісін қамтамасыз ететін қондырғы құрылысын жобасын жасау бойынша нәтижелі жұмыс атқарылуда. Ал Жезқазған қаласында жауапты компания бұл шараларға қосымша күш тартуға ниеттеніп отыр. Планируется, что мы завершим в текущем году все проектные работы. Ағымдағы жылы барлық жобалау жұмыстарын аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Бұл бізге келесі жылы құрылысқа кірісуге мүмкіндік береді. Қарағанды мен Теміртау қалалары бойынша мәселелер туындап жатқан жоқ. Жезқазғаннан қосымша ақпарат сұратып жатырмыз. Еске сала кетейік, 2019 жылы Қарағанды облысын газмен қамтамасыз ететін көгілдір отын бөлінісі желісінің құрылысын бастау жоспарланып отыр. Алдын ала жоба құны 21 миллиард теңгеге бағаланған.
Аймағымызда металлургиялық, химиялық, тамақ өндірісі, машина құрастыру, құрылыс индустриясы мен энергетикалық кешендер, енірі газ отынын пайдаланушылар болады деп күтілуде. Аппараттық жиын барысында бұдан бөлек елордасы Астана қаласының 20 жылдық мерейтойын аймағымызда атап өту шаралары да талқыланды. Қарағандылықтар Астананың мерекесіне орай 20 жақсы іс акциясын жария еткен болатын. Бұл шара аясында әлеуметтік маңызға ие нысандарды ашу, тұрғын үй коммуналды шаруашылығы инфрақұрылымы жаңарту және басқа да жұмыстар атқарылатын болады. На сегодняшний день у нас реализовано в сфере культуры 90 мероприятий. Жалпы алғанда, бүгінгі таңда мәдениет бағытында 90, спорт саласында 46 және білім беру бағытында 30-ға жуық шара атқарылды. Біз Астананың 20 жылдығын тойлау шараларының екінші кезеңіне кірістік. Бұл Астана күні мерекесі қарсаңында өтілетін шаралар. Олардың саны 200-ге жуық. Бұдан кейін жыл соңына дейін жалғасатын шаралардың үшінші кезеңі бар. Ал Астана қаласына сарыарқа өңірінен сыйлық ретінде Ұлытау аллеясы мен Қазақ еліне мың алғыс монументі ашылады. Аллея ашық аспан астындағы музей жобасында болмақ. Мұнда елорда тұрғындары мен қонақтарына Қазақстанның киелі мекені Ұлытаудың тарихи орындарын тамашалауға мүмкіндік туады. Бұдан бөлек аймағымыздағы аз қамтылған отбасылардың балаларына Астана қаласына экскурсия да ұйымдастырылмақ. Сондай-ақ қайырымдылық акциялары, түрлі конкурстар, көрмелер мен концерттер де дайындалып жатыр. Алмас Мұсабек, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында инвесторларға арналған кеңсе ашылды. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының ғимаратында кәсіпкерлер мен инвесторлардың қатысуымен семинар өтті. Форум қатысушылары инвесторлардың құқығын қорғау, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл, бизнестің шығындарын азайту сынды мәселелер талқылады. Қарағанды облысындағы инвесторларға қолдау көрсету арнайы фронт кеңседе көрсетілетін болады. Мұнда оларға елімізде кәсіп ашып, бизнес жүргізуде қажет болатын заңнамалар мен құқықтық актілер түсіндіріледі. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлық пен парақорлыққа итермелейтін жағдайлардың алдын алу туралы кеңес береді. Бір сөзбен айтқанда, мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті аймақтағы қолайлы инвестициялық ахуалды сақтау үшін барлығын жасауға ниетті. Халықаралық рейтингтерде Қазақстан алып жатырған орындары жақсарып келе жатыр, бірақ дегенмен 16-17 жылдардағы бір жүргізілген әлеуметтік сауалнамаға сәйкес кәсіпкерлер қандай да бір коррупциогендік мәселелердің бар екендігін көрсеткенде, сондықтан да осындай мәселелерді келешекте болдырмау мақсатында Қазақстанда бір инвесторларға жалпы бизнеске жақсы бір климат жасау, мемлекетпен осы бизнестің арасында жақсы бір іскерлік қарым-қатынасты жасау мақсатында осындай жобаны ұсынып отырмыз. Осы жобаның аясында келешекте жаңадай айтылып жатқан қандай да бір проблемаларды бәрін шешіп, Қазақстанның осы инвестиция бағытында, бизнес даму бағытында өзінің үлесін жақсартамыз деп сенеміз. Инвесторлар мен мемлекеттік органдар арасындағы тағы бір делдал Қазақ Инвест ұлттық компаниясы болып табылады. Жас кәсіпорынның негізгі міндеті ел экономикасына инвестицияларды тарту және экспортты дамыту. Қазақ Инвест аймақтық өкілдігі инвесторларға қажетті қолдау көрсетіп, Қазақстан Республикасы мемлекеттік органдарымен өзара әрекеттесу қажеттілігін барынша азайтуға тырысады. Непосредственно наше представительство мы оказываем различную поддержку инвесторам. Біз Қарағанды облысы бойынша инвесторлық жобаларды жүзеге асырамыз. Бізден көмек сұрап келгендерге мемлекеттік органдарға барлық құжаттарды дайындау, тапсыру, жіберуге көмектесем және кеңестер береміз. Инвесторларды сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес инновациялық жобасын талқылауға арналған форумға шамамен 40 отандық кәсіпкер мен шетелдік инвесторлардың өкілдері қатысып, фронт кеңседе қандай қызмет түрлерін ала алатындығын біліп қайтты. Барлық сұрақтар бойынша консультациялық көмекті 14-24 нөмірі арқылы білуге болады. Ажырқын Сезен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған.
Шахарымызда жылдағы дәстүр бойынша әскерилер арасында мемлекеттік тіл байқауын облыстық кезеңі өтті. Аталмыш конкурсты Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан орталық өнерлік қолбасшылығы ұйымдастырып отыр. Сайысқа қаламыздан бөлек Қостанай, Ақмола және солтүстік Қазақстандағы әскери бөлімдерінен келген 8 қызметкер өзара бақ сынасты. Мемлекеттік тіл менің тілім атты байқаудың басты шарты бойынша оған тек өзге ұлт өкілдері қатысады. Сахна төріне шығып, көпшілік алдында өнер көрсету әскерилерге оңайға соқпағаны белгілі. Десе де олар үш айналымнан сүрінбей өтулері тиіс. Қазақ тілінде өздерін таныстырып, қанатты сөздерін нақышына келтіре айтып, шығармашылық қойылымды шебер орындап шығу керек. Қатысушылардың барлығы өз әскери бөлімдерінде өткен сайыстан іріктелініп келген жүлдегерлер. Солардың бірі Степногорск қаласындағы 35-17 әскери бөлімнен келген Собер Вилиев. Оның ұлты Әзірбайжан болғанымен қазақ тілін кішкентай кезінен оқып үйренген көрінеді. Собер барлық тапсырманы үздік орындап, ақтық финалға шығатына сенімді. Үміткер мақал мәтелдерді жаттап, тыңғылықты дайындалғаны да көрініп тұр. Кішкентай кезінен қазақтардың достары көп, сол қазақтармен араласып жүрміз. Кішкентай кезінен біліп, басқа қалаға келіп, басқа адамдарды көріп, өз өнерін көрсетіп, өзінді көрсетіп, өз елінде көртішқанды батыр. Ананды Меккеге үш арқала апарсаң да, қарызынан құтыла алмайсың. Аталмыш байқау арқа жерінде 2005 жылдан бастап өткізіліп келеді. Шараның басты мақсаты өзге ұлт өкілдері арасында мемлекеттік тілді насихаттау, олардың тілге деген құрметін арттыру, жетік үйренуге ынталандыру, әскерилерді ұлтына қарамастан Қазақстанның патриоты болуға тәрбиелеуді мақсат етеді. Мемлекеттік тіл Қазақстан халықтарын топтастырудың негізгі факторы, және мемлекеттік тілді меңгеру әр қазақстандықтардың негізгі парызы деп елбасы басып айтты. Сондықтан да егер біз өзге ұлт өкілдеріне мемлекеттік тілді нәтижелі меңгеруге жан-жақты жағдай жасап, өздеріміз қазақ азаматтары, азаматшалар болып, бір-бірімізбен мемлекеттік тілде, ана тілімізде сөйлесек, нұр үстіне нұр жауатыны сөзсіз. Сайысқа қаламыздан бөлек Қостанай, Ақмола және солтүстік Қазақстандағы әскери бөлімнен келген 8 қызметкер өзара бақ сынасты. Жауынгерлердің арасынан шыққан ең үздігі Тараз қаласына өтетін республикалық кезеңге жолдама алады. Ажырқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 26 маусым күні елімізде халықаралық нашақорлық және есірткі саудасына қарсы күрес күнін атап өтті. Бұл күн 1987 жылы 1990 айында Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы бекітілді. Айтулы күнге орай Қарағанды орталық саябағында арнайы шара өткізілді. Мереке салауатты әдеттер марафоны ұранымен атқарылды. Қазақстан ауған есірткі трафик өтетін аймақтардың бірі саналғандықтан, елімізде зиянды әдетке тәуелділік пен нашақорлықтың алдын алу жұмыстары қарқынды атқарылуда. Республикамыз нашақорлықпен күрес халықаралық құжаттарын ратификациялап, ұлттық деңгейде бағдарламаларды жүзеге асыруда. Орталық саябақта өткен шараны облыстық ішкі істер департаменті, денсаулық сақтау басқармасы мен TV.kz4 компаниясы бірлесіп ұйымдастырған. Жалпы бүгінгі шараға салауатты өмір салтын қолдап, нашақорлыққа қарсы жандар атсалысуда. Олардың қатарында спорт клубтары мен өнер мектебі, фитнес би үйірмелері бар. Сондай-ақ барлық жастарды нашақорлыққа жоқ деуге шақырамыз. Облысымызда жылдың басынан бастап есірткіге қатысты 300-дей қылмыстық істер тіркелген. Заңсыз айналымнан 500 килограммнан астам есірткі өнімі алынған. Бұл ақпаратты есірткіге қарсы күрес басқармасының басшысы растады. Сол себепті есірткі тасымалымен және саудасымен айналысатындарды жазалаумен қатар халық арасында нашақорлықтың алдын алуға бағытталған жұмыстарды қарқынды жүргізгенде өте маңызды. Наше управление занимается также. Біздің басқарма сонымен қатар халық арасында нашақорлықтың алдын алумен де айналысады. Оның дәлелі бүгінгі өткізіліп жатқан шара. Жыл бойы бұл жұмыстар жалғасын табуда. Жаз мезгілінде шараны далада өткізсек, оқу айларында мектептерде оқушылардың қатысуымен өткізілетін болады. Соның арқасында бұл ақпараттар халық арасында жиі тарайды.
Сарапшылардың пікірінше бүгінде есірткі бизнесмен ауқатты адамдар айналысатын болғандықтан, олар үшін есірткінің жаңа түрін ойлап табу қиын емес. Бұрын есірткі түрлері ұнтақтар, темекі қоспалар мен инъекциялық ерітінділер болса, бүгінгі күні қылмыскерлер есірткінің жаңа түрлерін ұсынуда. Қазақстанда есірткіні бақылау жөніндегі үш халықаралық конвенция қабылданғанын атап өткен жөн. Бұл инновациялық тәсілдерді қамтиды. Есірткіге сұранысты азайту бойынша ұсынымдар бақыланып, нашақорларды алдын алу және емдеуге, сондай-ақ ғылым мен денсаулық негізделген әдістерді насихаттауға назар аударылуда. Жұбар Жасқанат қызы, Дастан Шайын, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтыған бүгінгі арнамызға келіскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қосылып жатамын. Амандықта жүздескенше.